Бүгін Ертіс өзенінің акваториясы бойынша суды қауіпсіз өткізу мақсатында мұз жару жұмыстары жүргізілді. Бұл мақсатқа 900 келі жарылғыш зат қолданылды. Бұл жұмыстарды Қазэкспосервис компаниясы орындады. Жарылыстар қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов пен төтенше жағдайлар бойынша облыстық департамент пен қалалық басқарма басшылығының қатысуымен жүргізілді. Мамандардың айтуынша, өзендегі мұз сулы әрі бос. Дегенмен, Семей қаласы бойынша, Ертістегі мұздың қалындығы 70 сантиметрді құрайды. Бұл жылдың осы кезеңі үшін тым көп. Жарлы жұмыстары мұзды жаруға, кептелісін алдын алу мен судың өзеннен әрі қарай еркін өтуіне қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Жарылыстарды өткізуге Мирный кентіндегі ипподром ауданындағы учаске таңдалды. Бұл жер өзен бағытын өзгертетін қауіпті аймақ және мұнда мұз жиналады. Почему ниже сделано Семей, не в самом городе? Сен жүріп Семейдің төмен бөлігінде су қалмау үшін біз бұл суды қала арқылы өткіздік. Егер есіңізде болса, бұрын қаланың шетінде болған. Бүгін дәл осы төменде мұзға жүктемені жеңілдету үшін шешім қабылданды. Бұл жұмыстарды конкурста жеңіске жеткен Қазэкспосервис компаниясы жүргізеді. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше мұздың астында ұзындығы 1 шақырымнан асатын 900 келі жарылғыш зат салынған. Жарылыс алдында жұмыстың басталғанынан хабардар ететін дабыл берілді. Содан кейін жарылыс жүргізілді. Сатылған алаңның жалпы аумағы 12,5 мың шаршы метр құрады. Мамандардың айтуынша, бүгінгі таңда жарылыстар мұз жүру кезеңінде өзендегі кептелісті болдырмаудың ең тиімді әдісі. Жарылыс жұмыстарын жүргізу үшін жергілікті бюджеттен 15 миллион теңге бөлінді. Биыл су басу қаупі болмайды деп есептейміз. Осы жарылыстың нәтижесінде, жасалматқан жұмыстың нәтижесінде, биыл мысалы біз Ертіс өзенінің бойынан 4 жерде 2566 метр жерді бекіту жұмыстарын жүргіземіз. Осындай жұмыстардың нәтижесінде 2018 жылғы жағдай қайталанбайды деп ойлаймыз. Облыс бойынша құтқарушылар осал деген 18 жерді анықтады. Онда кептеліс тудыратын сеңнің жүруі бақыланатын болады. Олар Ертіс, Оба, Бұқтырма, Қалжыр және Күршім өзендерінде орналасқан. Семей өзендегі жарылыс жұмыстары жүргізілген 6-шы жер болды. Осы уақытқа дейін 2 тоннаға жуық жарылғыш заттар пайдаланылды. Шамамен 30 мың шаршы метр мұз жарылды. Жұмыстарды наурыз айының соңына дейін аяқтау жоспарлануда. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбек қызы, Сәуле Байғалиева, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы.